Үздік 30 ауыл республикалық жобасы Аққайын ауданындағы дайындық ауылыда үздіктер қатарынан көрінді. Қазақстан республикасының тәуелсіздігін 30 жылдығына орайластырылған анықтамалық альбомға болашағы зор ауылдармен қатар оны көркейтуге үлес қосып жүрген ел азаматтары да кірді. Солардың қатарында Біржан Шаймерденов та бар. Үздік 30 ауыл анықтамалық альбомы ақын тұлға достық қоғамдық қорының директоры Мұратхан Шоққанын бастамасымен жүзеге асты. Оған еліміздің 14 облысынан болашағы зор ауылдар кірді. Солардың қатарында Аққайын ауданы дайындық ауылда бар. Жорда Нұрсұлтан қаласынан келдім. Өте бір қуанышты облысымызға, елімізге жақсы хабармен. Еліміз 30 үздік ауылының ішіне Қазақстан бойынша кірді. Сол жерде үлкен номинация өтті, бізді марапаттады, сол немен кітабын берді, осы үздік ауылдардың ішіндегі сүрілген. Одан кейін диплом берілді, соның бәрі сол жерде жақсы дәрежеде өтті. Өте қуанышты, әрине бұл оңайға түскен жоқ. Біз мінекей 25 жыл бойы осы елге жұмыс жасап келе жатырмыз. Басында ауылда 28 ғана үй болған, қазір міне уже 80-ге қарай уже аяқ басып жатырмыз. Әлі де саламыз, әлі де үйлердің саны қосылады. Мұндай жетістікке қол жеткізу үшін Біржан Шаймерденов көп еңбек сіңірді. Жұмыс орындарын құрып, ауыл тұрғындарына жаңа үйлер салды. Жас мамандарды баспанамен қамтып, ауыл ішілік жолдарды жөндеді. Туған ауылында бұл жұмыстарды атқаруға кәсіпкер жылда 200 миллион теңгедей қаржы бөледі. Қазіргі таңда дайындық ауылында 240 адам тұрады. Барлығы да жұмыспен қамтылған. Ал өзге өңірлерден көшіп келгендерге Біржан ағамыз өз қаржысы есебінен үй салып береді. Мәселен, тек соңғы 3 жылдың ішінде елді мекенде 30-ға жуық үйдің құрылысы аяқталды. Жақында қосымша 6 үй тұрғындарға табыс етіледі. Үйлер салып, жолдар салып, мектепке мінекей жол салып, мектеп ремонттап, садик салып, спортзал салып, көп-көп жұмыс істелініп жатыр. Биылғы жылы мінекей СТО ашып жатырмыз, үлкен бір мойша салынып жатыр. Ол да мінекей бір 2-3 күннен кейін бітеді. Сол сияқты осы жерде үлкен складтар салынып жатыр. Егін жинағанда жақын жерге тасып қоюға оңай болсын деп. Өте көп жұмыстар істеліп жатқан сияқты. Өзімізге енді еліміз болғасын ақшаны есептемей елге салып жатырмыз. Бұдан бөлек кәсіпкер осы ауылда туып өскен жерлестеріне де көмек көрсетуді ұмытпайды. Марат және Күлбаршын Қуанышевтер дайындық ауылында 40 жылдан бері тұрып келеді. Екі ұл мен бір қыз тәрбиелеп өсірген. Ұлдардың екеуі де Біржан ағамыздың қол астында жұмыс істейді. Зейнеткерлердің үйлері әбден тозғандықтан кәсіпкер оны бұзып орнына жаңасын салып берді. Біз 88 жылы кірдік ол үйге. Содан енді ол уже үй тоза бастады, және де балалар келгеннен кейін қолға үй тар болды. Сосын барып сұрадық, жанына барып, келінім барып, Біржана сұрады, осылай біздің үйдің орнына үй салып берсеңіз, біздің үй тар деп. Бұл жарайды деп, келісті, үлкен қып салып бер дедік, үлкен қып салып бер дейді. Бұрынғымыз біздің өзі түсініксіз болды үйіміз. Екі спальни болды, зал. Зал кішкентай ғана жоқ, екі стөл мынау сыймайды, кісі шақырсаң, бәрі есіктің алдына барып қалатын. Жүрегі ауылым деп соғатын азаматтың болашаққа құрған жоспарлары да зор. Жақында дайындық ауылында қоғамдық монша ашылады. Тойхана салу жоспарланған. Бұдан бөлек өзге өңірлерден көшіп келгендерді баспанамен қамтамасыз ету үшін тағы 6 үйдің құрылысын қолға алмақ. Майгүл Сейілбек, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі.